мүлдем болмаған. Тұрмысқа шыққаны 10 жыл болды. Косметологқа бірінші рет келдің? Бірінші рет, 31 жасымда бірінші рет келіп тұрмын. Бірінші рет массаж алып тұрмын. Қалай екен енді? Күшті. Энергия басқаша. 31 жастағы Майра бүгін өмірінде бірінші рет косметологқа келді. 4 балалы ана қаржын үмдеуге мәжбүр. Шашым, например, 20 мың біз қалтамыз көтермейді. Бір шашының өзі қазір 20 мың. Полный бит комплектация. Бір қатты жиын болған кезде сол жерге ғана солай баруға тырсамыз. Онда да кішкене арзандау-арзандау жерден қарап. Мен мысал ретінде екі баламен ерекше болса да, осы бір күнім өзіме мысал үшін арнаған сияқты болып отырмын да. Демалып жатырмын. Әдетте Майраның бұлайша серпілуге жағдайы жоқ. Тұңғышы 9-да, кенжесі 11 айлық. 4 баласының екеуі сал болып туған. Екінші баламда енді отырмайды, өздігімен жемейді, қақайты едем деп айта алмайды. Оның өзінен бір адам керек, например. Кедеде депрессияға түскеніме не істей аласың? Балаң мама деп айта алмайды, дыбыс шығара алмай қалады. Сол кезде, мысалы үшін, қатты депрессияға түсем мен. Қасыңдағы жолдасың да түсінбейді оны, например. Оның аяғасына судырғы ұстап қалады. Осы кез, ақырғы кезде көп судырғы ұстайды. Онда тек өзің, тек опытпен ғана болмаса, тез қимылдамасаң, ұжы балаға артқа қарап кетіп қалады. Мүмкін маған берген сынақ шығара аламын. Тек өзімізді жұбатамыз, басқа не істейміз. Майра сұлулық салонында сәнденумен қатар бүгін заңгердің де тегін кеңесін алды. Көп балалы отбасы Астана шетіндегі 38 шаршы метр аядай пәтерде тұрады. Ол заңгерден үйін кеңейтудің жолдарын сұрады. Заңгерді таңдадым. Өйткені бізде өзімізде үй бар, бір ипотечный. 3 жыл бар әлі төлеуге. Қанша үйіңіздің көлемі? 38. Заңгерден сұрамақ жерде? Заңгерден сұрамақ. Қалай үлкейтсек болады? Қазір сіз көпбалалы ана ретінде, сіз екі категория бірге тұра алмайсыз, көпбалалы ана және ерекше бала тәрбие. Олар да ерекше бала тәрбиелеп отырғанда, ол бала кәмелетті жасқа толмаған, ол баланың өкілі сіз боласыз. А сіздің айтуыңызда тұратын үйіңіз бар. Заңмен ол шектелген. Майра заңгермен сұлулық салонына тегін жолдаманы нұрсұлтандық блогер ұйымдастырған конкурста жеңіп алған. Әлеуметтік желідегі байқауға Астанадағы көп балалы, жалғызбасты не мүгедек бала бағып отырған әйелдер қатысыпты. Бір орынға 300-ден аса әйел таласады. Байқау ұйымдастырушысы елдің басқа аймақтарында тегін жолдама алуға тілек білдірген мұқтаж әйел көп екенін айтады. Маған жазатын келіншектер бар. Мен суицид туралы ойлап жүрмін деген хат келген кезде маған, мен вообще в шоке болдым. Сырласа алса дейді. Ол өзінің ішіндегі болып жатқан нәрсесін тек қана психологпен бөлісу керек. И ол конфиденциальная информация, оны білесіздер, әр адамның өзінің сыры болады. И біз оны как бы жарияламаймыз. И то же самое заңгер. Бүгінгі мысал үшін кейіпкерге заңгер келіп айтты, жолдарын қалай істеу керек. Дәл солай бесплатно кез келген келіншекке, апта сайынғы таңдалатын кез келген келіншекке солай көмектеседі. Бүгінгі келіншектің екі баласы бірдей ДЦП. Ол оны білдіртпейді сыртқа, бірақ та өзі ішінен қан жылайды, өзі жылайды. Бізде әлі де бар еркектерден таяқ жейтін, өздерінің күйеулерінен, күйеулерінің қолдарынан қаза тауып жатқан әйелдер қаншама. Екі ба, мысалы үшін, мен өзім журналистпен ғой, сонда әйелдермен көп жұмыс жасадында, даже өзінің туған баласын ала алмай шырылдап жүрген аналар бар. Өз-өзіме ғашық болатын. Косметологтан шыққан Майра қатты толқыды. Бай, қуанышпен ура деп бақырып күн келіп тұр, бірақ кішкене қысылып тұрмын. Айтып жеткізе алмаймын шын айтсам, толқынымды. Келіп тұр көз алдыма, бірақ мынанша әдемілікті құртқым келіп тұрған жоқ бір сөзбен айтқанда. Демеушілер қаржысын алған блогер Майраны мұнан соң киім дүкеніне шақырды. Көп балалы ана күнкөріс қиындай түскенін айтады. Продуктының бағасы бір қалыпты болса, мүмкін жеткізуге болар, например, қазір етті де мұнтажын ала алмайсың, кейде аласың, кейде алмайсың, например, да? Үйдің көбінесе үй ғой, бұл жерде аналардың шырылдайтындай, например. Жарайды, біз 38 квадрат метрде тұрмыз, ал қаншама кісілер квартирада жүрді, например. Өте қиын байқарап тұрғанда. Кішкене зарплатаны көтереді, ал бізді мына жақтан мысалы тағы өседі ғой. Вот, бізде қадағалаушылық жоқ, например. Бір нанның өзі 135 теңгеге жетті. Бұрында 70 теңге, 60 теңгеге қазір нан алмайсың. Соған қарап, например, нан бағасына қарап, балалардың ақшасын да солай көтеру керек деп мен өзім солай санаймын. Қарыз бен қарыз арасында күн кешіп жүрген әйел қалаған киімін таңдап алды.
мен осы айдан келесі айға дейін мен 20-30 мың теңге уже қарыз алып қоямын, например. Соның жабасын сөйтіп-сөйтіп өтіп жатқан өмір ғой. А бірақ барлығы келіп, салонға келіп, ойбай ай сайын барады деп айта алмаймын. Осындай жоба көбейсін, көбісі аналардың көздері бір күн болса да, нұрға толсын да, бір күн болса да. Біз 10 күн сұрамайды көп аналар. Бір күн ғана сұрайды өзіне кішкене көңіл бөлу үшін. Майраны балалары бүгін көп іздеді. Күні бойы телефонына тыным болмады. Сұлулық салонында шашын жасатып, бетін боятқан, жаңа киімге толы дорбасын ұстаған әйел үйіне асықты. Нұргүл Тапаева, Ержан Әмірханов, Азаттық ТВ.